Шымкентте карантиндік шектеу қаңтардың 25-ине дейін ұзартылды. Санитарлық талап бойынша мерекелік шаралар, мерейтой мен той думан өткізуге тыйым салынған. Сондай-ақ демалыс орындарында 3 адамнан артық шоғырланбау, жасы 65-тен асқан азаматтардың сыртқа шықпауын ескертеді. Шаһардың бас санитар дәрігерінің қаулысына сәйкес, 3-90-нан бастап, 1-ші мен 5-ші сынып аралығындағы оқушылар дәстүрлі форматта сабақтарын бастайды. Жалпы мектептер өз сыйымдылығының 3-тен 1-іне лайықтап оқу процесін жалғастырады.